Ең сорлы қазақ күнде екі адамға ақыл айтады. Ең тыныш отырған қазақ бір кебісті бір кебіске кигізіп отырады. Өзің диванасын кімге пір боласың? Егер өз ажырасып қайта-қайта ажырасып жүрсе, отбасында береке бірлік болмаса, енді кімге ақыл айтқандайсың? Ол біреуге ақыл айтуға қақы жоқ. Неге ақылдылар көбейіп кетті қазір? Бұл сұрақтың астарында неге елдерге, халыққа ментор болғысы келетін, түрлі курстар ашатын, адамдар көбейіп кетті деп айтырсың ғой. Енді қазақта мынандай сөз бар. Мен жиі айтамын. Ең сорлы қазақ дейді. Күнде екі адамға ақыл айтады дейді. Ең тыныш отырған қазақ бір кебісті бір кебіске кигізіп отырады дейді. Яғни біреудің артынан сөз айтып, бірін-бірін айдап сап отырады. Анау бүйтті ғой, анау саған үйтті ғой деген сияқты әңгімені айтып отырады. Бұл баяғыдан қалған бір өз ұлтыңды жамандауға болмайды ғой, бір сондай бір қалжың сияқты сөз. Шындығында да әлемдегі ең ойын нәрсе ақыл айту. Бірақ бұл жерде енді таразының екі басы да бар да. Әл-Фараби атамыз айтқандай, әрқашан алтын орта болуға тиіс. Енді білетін адамдар бар жинаған білімін ешкімге айтпаса, онда адамдар қалай дамиды? Ақыл айту, кітап жазу деген сөз ол ақыл айту. Бір аудио, бір видео жазу деген сөз ол ақыл айту. Болмаса бір жерге жиналған кезде бір ақылман адамдар, бұрын біздің қарияларымыз болды, данагөй. Солар егер білгенін айтпаса, онда халық қалай дамиды? Мұхтар Әуезов кезінде қатты қуғынға душар болды. Заманында өзінің лайықты деңгейін ала алмады. Енді одан әлдеқайда төменгі деңгейдегі адамдар халықтың алдына шығып, елге ақыл айтып, кітаптарын жариялап сөйтіп жатты ғой. Сонда кейін Мұхтар Әуезов кішкене ақталып, Абай романы шығып, бір құрметке ие бола бастағанда бір үлкен бір жиылыс болды. Ғабит Мүсірепов атамыз жүргізіп отыр екен. Соны бір талқылауға Мұхтар Әуезов шығып сөйлейді. Біраздан кейін екінші бір жарты сөз болғанда тағы да Мұхтар Әуезов шығып сөйлейді де, басқа адамдар сөйлейді, бірақ үшінші рет Мұқаң шығып сөйлегенде келе жатқанда Ғабаң айтты дейді. Мұқа, сіз бүгін көп айтып кеттіңіз ғой, көп сөйлеп кеттіңіз ғой деген Мұқаң айтты дейді. Білгеннен кейін айтасың ғой, білмесең неңді айтасың деп айтты дейді. Білмесең неңді айтасың. Бірақ бұны енді тек қана табыс табудың көзі деп қабылдап алған, өкінішке қарай енді соның бәрі ақшаны жүрекке түсіріп алғаннан көрінеді ғой. Мысалы, бір-екі курсқа қатынасып, бір-екі нәрсені үйреніп алып, сонан кейін мен ментор боламын деп. Ментор деген сөз қазақша өкіл әке, баяғы жиған тергені, тәжірибесі бар адам, біреуге өкіл әкеге, біреуге жөн сілтесе болады. Ал енді өзі екіні екі көбейтіп алып, біреуге ақыл айтып, біреуге жол көрсетемін деген сөз ол енді ұят әбестікке апарады. Осының бәрі мен оның кейін көремін, қанша адамдар оның кейін запа шегіп жатады. Біреу таргетинг жүргізіп беремін деп еді, таргетинг жүргізбеді. Ментор болып деп айтып еді, ешқандай ақшамды алып алды, ешқандай бір нәтижеге жеткізбеді деген сияқты осылай айтып жатады өкініштерін, реніштерін. Ақыл айтушылардың көбейіп кеткен себебі осы арқылы бұны табыс көзін айналдырып, ақша табудың бір көзін айналғаннан кейін екінің бірі бірдеңкені ұғып алады да бір айтады. Мысалы, ақылды кім айту керек? Ақылды сол істің маманы айту керек. Мысалы, мен құрылыс жасай алсам, бәленбай жыл, 10 жыл, 20 жыл құрылыс жасап, құрылыстың қыр-сырын білсем, құрылыс салам деген адамға мен ақыл айтуым керек. Болмаса мен адам ем десем, болмаса бір жерден бір спорт түрінен өте бір үлкен деңгейге жетсем, көлік 10-20 жыл көлік жөндеп берсем, менің ақыл айтуға қақым бар. Ал енді соның қыр-сырын білмегеннен кейін, құрған естіп емес, адам қолымен істеп, білген адам айтса жарасады. Сондықтан ақыл айтушыны тыңдаған кезде ол кісі не өзінің қандай өмірлік тәжірибесі бар. Мысалы, бір адам отбасын сақтау жайлы айтады. Егер өзі ажырасып, қайта-қайта ажырасып жүрсе, отбасында береке бірлік болмаса, енді кімге ақыл айтқандайсың? Біздің Бекті айтады ғой, өзің диуанасың, кімге пір боласың деген. Сөз жиі айтады, өзің диуанасың, кімге пір боласың. Болмаса өзің қарының дізеңе түсіп тұр, кімге арықта деп айта аласың. Мысалы, артық салмағы болып, 20-30 килограмм салмағы, соны тастап, сонымен соны бір жыл, екі жыл тура сол салмақты қалпында ұстап отырған адам біреуге арықтаудың жолын айтса жарасады. Өз басынан өткізген. Ал енді Мечников айтады. Егер дәрігер өзі ауру болса, дәрігердің денсаулығы нашар болса,
Ол дәрігер біреуге барып, біреуге емдеуге, біреуге ақыл айтуға қақысы жоқ дейді. Соң өзі де айтады, 50 жасқа таман келгенде осы сұрақты өзіме қойдым да, менің ана жерімде, мына жерімде дерт бар екен, соң мен толық өз денсаулығыммен айналысып, түгел аурулардан құтылдым дейді. Сонда 80-ден асқан кезде менің қазір қан қысымым да, жүрегім де, бауырым да, асқазаным да барлық менде қалыпты. Енді мен біреуге осы денсаулық жайлы әңгіме айтсам жарасады екен. Сол сияқты әр маман өзіне 100% сенімді болған кезде, соны істеп жүрген кезде, сонда тәжірибесі болса, онда ақыл айтса жарасады. Болмаса жараспайды.